Сәлеметсіздер ме? Бұл HTML, CSS, JS сабақтарының 34-ші бөлімі. Бүгінгі бөлімде біз JavaScript тіліндегі негізгі операторлар және де математикалық функциялар жайлы айтып кетеміз. Видеоны бастамас бұрын мен видеоның астына мынандай сілтемелер қалдырып кетем. Мына жерде бірінші сілтеме, менде мынандай мақала жазған едім medium.com деген сайтта. И осы жерде мен қазір видео барысында жалпы түсіндіріп кетем, бірақ мына жерде мысалға өте көп математикалық функциялар бар, мысалға. Оларды көбінесе пайдаланбайсыздар да, по-любому, бірақ сонда да егер керек болса ақпаратты осы жақтан оқи берсеңіздер болады. И егер ұнап жатса лайк басып қойыңыздар, либо комментарий қалдыруға болады. По-моему, бірақ бұл жаққа тіркеуді сұрайтын шығар. Тіркеуді сұрамай ма не? Иә, мен тіркеуді сұрайды екен. Google арқылы немесе Facebook арқылы тіркелуді сұрап тұр екен бәсе. Так. Жалпы сабақ осылай аталады. JavaScript-тің негізгі операторлар және маз әдістер деген. Мына жердегі маз деген бұл JavaScript-те математикалық операцияларды орындайтын функция. Жалпы айтып кететін нәрсе, JavaScript-те операторлар мен функциялар деген бар. Және де әдістер деген де бар. Олардың барлығын кейінірек түсіне бастаймыз. Объектілермен жұмыс істегенде, класстармен, функциялармен жұмыс істеген кезде. Пока мынау басында қысқаша ғана түсіндіріп кеткем. Жалпы JavaScript тілінде оператор мен функция ол барлығы бірдей. Олар тек қана операция, какой-то бір операция орындайды. Мысалға, мына жерге жазып кеткенмін, стандарт қосады, экранға ақпарат шығарады, айнымалы типін қайтарады. Біз осы уақытқа мынандай type of деген операторлар немесе мынандай console log деген нәрселерді пайдаланамыз. Мен осыларды функция деп атайды. Ал мынау тең дегендер, бұларды операторлар, бұны меншікте оператор деп атайды. Мысалға мына тең деп жазған оператордың барлығы. Яғни осы оператор мен функция жалпы бірдей, бірақ олардың тек қана жазылуында ғана айырмашылық бар. Егер де сіздер мынау екі мысалы беріліп кеткен мысалға қарайтын болсаңыздар, міне біріншісінде операторлар мыналарда, мынау тұрған область. Ал екіншіде мынандай функцияларға мысал, мына жерде мынаның бәрі функция, екеуін жазылуына қарайтын болсаңыздар, функциялар мынандай через жақша арқылы ішіне мынандай аргументтер беріп кету арқылы жазылған. Ал операторлар просто мынандай жанында оң жақ немесе сол жағында, мысалға мынау тек қана сол жағында жазылған. Мынау оператор екеуі мынаның x-тің оң жағында, оң жағында, ал y-тің сол жағында жазылған. Жалпы осы ғана айырмашылық осыда ғана. Мен мына жерге жазып кеткем. И осы операторлардың еще бірнеше түрлері бар. Жалпы унарный, негізі мыналары орысша жазылғанша, орысша нелерден оқығам, унарный и бинарный деген. Оларды қазақшаға аударсам, бір унарлық, бинарлық деп аударып тұр, ол дұрыс па, бірақ толық білмеймін. Жалпы перевод, егер де бір басқа кітаптарда басқаша жазылса, онда түсінуге тырысасыздар деп ойлаймын. Өйткені қазақша материал аз, сондықтан дұрыс қалай переводталатынын таппай қойдым. Жалпы мына жерде қараңыздар, жалпы оперант дегенді бірінші түсінбау керек. Оперант деген ол оператор қолданатын нәрсе. Мына жерде қараңыздар, 12 плюс 8 деп жазатын болсақ, осы жердегі осындай функцияда екі оперант бар. То есть осындай выражение, яғни мынандай тіркесте екі оперант бар. Ол сол жағында 12 деген мынау сан, ол сол жақ оперант, ал мынау 8 деген сан оң жақ оперант деп аталады. Олар кейде аргументтер деп атайды, соны да ұмытып кетпеңіздер, өйткені мысалы функцияларға аргумент беру дегендер көп еститін боласыздар кейіндері. Сол үшін алдын ала жақсы түсініп алған дұрыс. Жалпы унарлық операторлар деген ол бір оперантқа ғана қолданылатын оператор. Оларға минус оператор, плюс оператор, декременттер жатады. Жалпы ал бинарда екі жағында да мынау бізде бинарный оперант. Ал унарный оперантқа мынаны жатқызып кетуге болады. Қараңыздар, менде минус а деп тұрған нәрсе, то есть мына бір ғана оперантқа пайдаланып тұр, а деген. Соны береді. Так, жалпы енді біз мынау тек қана теорияға тоқталып кетпей, практика жүзінде көрейік.
100 рет оқығанша 1 рет тексеріп көр деген мағынада ғой. Жалпы мынау өткен сабақтан біздің кодымыз осылай жазылған еді. Мынандай test.html, test.js деп создать еткенбіз. Мынаның ішін өшіре салайын, өткен сабақтан қалып кеткен мысалдар. Сіздер егер мынау мысалдарды, кодтарыңызды мынау проектіні дұрыс жазбай бір қателіктері болып жатса, мен мынаны сілтеме қалдырып кетемін мындай GitHub-қа. Осыны барып ашатын болсаңыздар, менің проектімді көре алсаңыздар болады мына жерде прямой. Оны мынандай код долан zip деп тартып алуға болады, немесе мынаның ішінде отырып көре беруге болады. Мысалға JS бассаңыздар, мына test.js-ның ішіне кіретін болсаңыздар, міне мынандай нелер тұр, мысалдарымыз. И, по-моему, мынау қазір мына жерде мына commits дегенді басатын болсаңыздар, мен мына жақта енді бүкіл сабақ жазбаған, бірақ примерно мына 22-ден бастап бір-екі жерлерде бар. Сондықтан да осындай GitHub-тан проектін тартып алып көре берсеңіздер болады. Так, енді біз мына test.html деген файлды жүктейік деп болған ғой. Запускать етуіміз керек. То есть F1-ді осы мына test.html ашылып тұрған кезде барып басатын болсақ, бізде мынау live серверімізді ашатын болсақ, F1 open with live server деп ашатын болсақ, бізде мына осы test.html-ді ашып тұр. И F12 немесе мына жақтан дополнительный инструмент разработчиканы ашып көрейік. И осы жерде біз прямой кодымыздың результаттарын осы мына консольдан көре берсек болады. Қазір егерде мен мысалға console.log деймін да, бір енді біздің жәндегі 12+5 дегенді жазатын болсам, и бізде, мен мынаны апсапым. 12+5-ті жазатын болсам, 17 деп сразу результатын экранға көрсетіп тұр. Болмаса мына жерде де сразу мынандай командаларды орындай білуге болады. 12+5 деп Enter бассаңыздар 17 деп сразу результатын көрсетеді. Бірақ мынау өзі консоль болып тұрған соң просто жазып кете беруге болады. Ал егер сіздер код арқылы жазатын болсаңыздар, бұлай, ол кезде обязательно мынандай консольға ақпарат шығару үшін console.log деп жазып кетулеріңіз керек. Так, енді біз унарлы операторларға мыналар жатады деп кеткен. Минус оператор. То есть минус деген бұл жерде жай ғана санның таңбасын ауыстырады. Егерде біз қараңыздар бір let x тең 6 деп алатын болсақ, и console.log, и осы жерде минус x дейтін болсаңыздар, мен мына үлкейтейін, мынаны жауыслайын. И осыны қараңыздар, енді результаты минус 6 деп тұр. Бізде мына басында мәні 6 еді, бірақ минус 6-ға айналып кетті. Өйткені мынау именно былай минус деп тұрған оператор, минус таңбасын минус оператор деп атай берсек болады. И осы просто санның таңбасын ауыстырып, егерде қараңыздар, мен минус 6 деп жазып, кейін барып ашып қарайтын болсақ, ол плюс 6-ға айналып кетті мына жерде результаты. Потом мынандай осы минус оператор сияқты плюс оператор бар, бірақ ол басқа типтегі берілген айнымалыны сан айналдырады дегеніміз. Мына жерде мысалдарын бүйтіп өздеріңіз көрсеңіздер болады. Жалпы мына жерде ол былай жазып кетсек болады, қараңыздар. Егер мысалға просто 6-ны жазып нерге қазір плюсті қойсатын болсам, ол бізге ештеңе бермейді, өйткені 6 и так басында сан еді. Ал егерде былай жазатын болсам, бізде мынау типі қазір не болып тұр? Мен сіздерге не арқылы жазып кетейік лучше. Мысалдар арқылы, егер қараңыздар, мен type of x деп жазамын да біріншісінде. И потом на результатын экранға шығарамыз. Одан кейін бар console.log деп type of x дейтін болсам, қазір уже сан айналып кету керек. Бірақ мына плюс дегеннің мәнін біз бірінші бүйтуіміз керек. Бұлай жазамыз да, x тең болады, мынандай плюс x-ке тең деп жазамыз да, енді осы кезде
X-ті экранға шығарып қарайтын болсақ, мына қараңыздар, басында мынау string форматты еді да, типі, айнымалының типі басында string еді мына жерде. И біз осы арқылы экранға шығарып тұрық, экранға шығарған кезде мына string деген шығарды. И потом оның мәні мына жерде мынау плюс 6 деп бүйтіп жазылған сияқты болды да. И осының арқасында оның мәні 6 деген санға айналды да, міне көрдіңіздер ме, сразу 6 шығып тұр. И ол кейін біз оны мынаған осындай оператор пайдаланған соң, оның мәні уже мына жерде экранда numberге алып кетті. Егер де қараңыздар, мен до этого мына просто әшейін так, до этого просто X экранға шығаратын болсам, мына жерде 6 болып тұр да. И одан кейін қараңыздар, айтпақшы, мен қазір мына бір нәрсені көрсетіп кете салайын. JavaScript-те мынандай, JavaScript деп, негізі любой браузерде мына source деген жерден барып, мына JavaScript-ті бүйтіп ашып қарасақ болады. Мына бассаңыздар бүйтіп ашылады. И осы жерде мынандай, мына жанына барсаңыздар, мына көрдіңіздер, мынандай бір серый нәрсе пайда болып тұр. И осыны точка останова дейді. Мен мына бірінші строкаға мынандай көпкенбек қылып точка останова қоям да. Одан кейін барып мынаны барып обновить ететін болсам, сайтты біздің кодымыз тоқтап қалды, мына жерге келді да, бірінші строкаға келіп. Бұны бұндай режимді дебаггер режим деп атайды. То есть біз кодымыздың қалай орындалып жатқанын көрсек болады. Қараңыздар мына. И қараңыздар, мына breakpoint мына бірінші строкада тұр. Breakpoint деген жалпы точка останова деп аталады. Қазақша енді тоқтату нүктесі ма? Білмеймін. Жалпы негізі мына кодты просто орындалуын тоқтатып қояды. И біз мынаны басқан кезде ғана келесі строка орындалатын болады. Қазір қараңыздар, біз мына төменге баратын стрелканы басатын болсақ, мына үшінші строкаға көшті, код жазылып тұрған жер. И осы кезде мына скрипт дегенге барып қарайтын болсаңыздар, X-тің мәні 6-ға тең болып тұр. Енді тағы да төмен түсеміз. Қазір экранға просто үшін шығарып жатыр ол. Тағы да төмен түсеміз. Мынау X-тің мынау мәніне мән беріп қараңыздар. Мына жерде қазанда екі кавычкамен string типте айнымалы болып тұр да. Егер қазір тағы да төмен түсетін болса, міне біздің кодымыз мына жерде орындалды да, 6-шы строкада жазылған кодымыз. И біздің уже X деген айнымалымыз, қараңыздар, жаңағы string типтегі айнымалы еді. Қазір енді сан типті, яғни number типті айнымалға айналып кетті. И мынаны қайт төмен жоғары көтеретін болсам, ой, мына неге лақтырып жіберді. Просто егер де қайтадан запускать етіп көретін болсаңыздар, мына бүйте салсаңыздар болады, по-моему, басына. Мынау не деп тұрсам, бізде мынау айтпақшы, біз мына лайв серверді пайдаланып жатырмыз қой. Сөйтіп лайв сервер автоматически өзі мынандай скрипт давать етсе, чтобы біздің кодымызды өзгертіп, міне код injected by live server деп тұр. Соның кодын лақтырып жіберіп жатыр қазір, пока бұны өйтпей ақ қояйық. Мынаны лучше тоқтата салайын. Сөйтіп қайта обновить етіп қараймыз да. И төмен қарай түсіп, мына X string формат, фук, біздің операторымыз орындалды да, и сан айналып кетті. Жалпы осылай үстіп, именно қай жерде код қалай орындалып жатыр, соны бүйтіп қарасаңыздар болады. По-моему, астында мынандай консоль деп сразу көрсетіп тұр, жауап sayın. Астында консоль деген қараңыздар, осы жерде астында именно пока мына жерде андай қазір number деген жазу шығу керек еді, бірақ әлі бізде мынау кодымыз 8-ші строкаға келіп тоқтап қалды, әлі 8-ші строка орындалмай жатыр. Мен төмен қарай басам, міне number деп уже экранға шықты. Жалпы осындай точка останова арқылы пайдаланған дұрыс, өйткені андай түсінуге оңай болады. Так, мына точка останова мынандай несін алып тастау керек, өйткені қазір әр неған сайын обновить еткен сайын осыны көрсетіп беретін болады. Так, жалпы осы плюс деген оператор сондайға арналған. Егер де сан берілсе, ол, то есть string түрінде сан берілсе, оны неге айналдырады. Ал егер мысалға мынандай текст болатын болса, ұзақ тексттер. Мынаны тұра берсінші лучше. Ctrl-Z басайын.
мысалға мына жерге бір hello деп жазамыз да, енді осыны ашып қарайтын болсаңыздар, оның уже none деп тұр, бірақ мына жақта типі по-любому numberге айналдырған. Бірақ мынау none деген not a number дегенді білдіреді, ағылшынша мына жерге жазып кеткен üzerінде. Вот міне none деген ағылшынша not a number. То есть мынау hello деген сөз ол сан түрінде емес дегенді білдіреді. Егер де әшейін текстті бір неге айналдыратын болса ше, санға айналдыру керек болатын болса, сондықтан да осындайлар біліп кеткен жас. Одан кейін decrement деген оператор бар. Decrement деген просто санын көбейтеді, бір санға арттырады. Егер де қазір мысалға мына жерге мен 5 деймін да, именно консолоктың ішіне мынандай жазып кететін болсам, плюс деп, сол кезде біздің міне 6-ға айналып кетті. Мына жерде 5 болып беріліп тұрған еді, бірақ енді ол уже 6-ға айналып кетті. Мына жерде прямо өзгерте берейік ше, лучше кодты әрне сайын жаза бермей. И мына жерде одан кейін сол decrementке қарсы, то есть decrement деген минус екен, increment екен, шатастырмаңыздар. Decrement мына жерде азайту былай жазылады. Ал increment плюс, то есть ол арттырады. Мынау қазір бізде decrement. Қазір бұның результатын қалай көреміз? Алына кетсек. Мына жерден өзгертіп сразу запускать ете алмаймыз ба не? Так, минус. Так, мына жерде кодты запускать ете алмаймыз ғой, походу. Мына жақтан өзгерту керек екен ғой, по-любому. Так, егер де мына минус тасатын болсақ, бізде мынаны алып тастайықшы. И сол кезде міне 4 деген мән шықты, бірақ басында бізде айнымалымыз 5-ке тең еді. То есть ол просто 5-тен нені алып тастайды, 1 деген санды алып тастайды. Егер де қазір мен мынаны бір 2-3 рет жазып экранға бүйтіп шығаратын болсақ, бізде міне 4, 3, 2, 1, то есть азайып жатыр, көрдіңіздер ме? Ол кете береді негізі. Мысалға мына көп қылып жазсаңыздар ше, міне былай кете береді, то есть шексіз егер мынаны жазған сайын ше. Просто әр нені бір санға кемейте отырады. Мына жерде толық мысалдарын қарап кетсеңіздер болады. И одан кейін мынандай нәрсесі бар оның. X-ті, X деп қойған ғой. Мынандай артына жазатын жері болады. То есть мысалға мынау, қазір біз минусты мына бетіне жазатырық қой. Мен ол үшін мынандай екі сразу бірдей мысалды көріп кетейін. X тең Y, X екеуін 5 деген мән береміз да, екеуіне де. И мен мынау жерде X-тің мынау артына жазамын да, ал екіншісінде мынау Y деймін да, осының алдына жазам. Y-ді өшіріп жіберіппін. И егер де қарайтын болсаңыздар, мынау басында мынау артында жазылатын болса, по-любому ол нені көрсетіп тұр? 5 деген санды бастапқы мәнін көрсетіп тұр. Ал мынау келесісінде мынау алдында жазылатын болса, ондай болса ол 4 деген санды көрсетіп тұр. Осыны еске сақтаған дұрыс. Өйткені былайынан жазатын болсаңыздар, артынан жазатын болсаңыздар, ол бірінші мәнін қайтарады да, то есть экранға сразу шығарады да, одан кейін барып қана бір деген санды азайтады. Егер де мен консолокқа енді барып X-ті шығаратын болсаңыздар, қазір қараңыздар, оның мәнін өзгеріп кеткен уже. Міне 5, мына жерде 5 деген экранға шықты да, одан кейін барып қана мынау азайтылды. Міне 4 деп. Жалпы осындайларды біліп кеткен дұрыс. И одан кейін бізде бинарный операторлар дегеніміз, және де айтып кеттік, екі жанында да болатын операторлар, олар ғана меншіктегі оператор, бізде постоянно бинарный оператор деп аталады, мысалға мынау. То есть бұл меншіктегі оператор деп атайды, то есть бинарлы оператордың типіне жатады.
Бұл бізге мына x-ға мынандай айнымалы мәнін береді. Қазір егер де қараңыздар, мен мынандай нәрсе жазып кететін болсам, просто let y деймін да, оған ешқандай мән бермеймін да, и console.log деймін да, x тең y дейтін болсам, бізге қазір мынау наоборот жазу керек еді. Керісінше жазып жіберіппін мен. Айып етпеңіздер. Y тең x дейтін болсам, өйткені бізде x-тің бастапқы мәні бар ғой. И бізде ол қазір 5 деген мәнді қабылдап тұр. То есть мынандай тең арқылы біз мынау x-тің мәнін y-ге бере алдық. Меншікті оператор сол үшін керек, и ол берген екен мәнін сразу қайтарады экранға, егер y деп жазатын болсаңыздар. Так. Келесі мыналар енді түсінікті деп ойлаймын, мынандай қосу, азайту, көбейту дегендер ше. Мен оларды айтып кетпеймін. Мына жерде мысалдан көріп өздеріңіз тексеріп қарайтын болсаңыздар, мынандай әшейін просто қосу, азайту, көбейту, бөлу түсінікті деп ойлаймын. Бірақ мынау қалдық операторын толығырақ айтып кеткен дұрыс деп ойлаймын, өйткені мына жерде процент не ол деп түсінбей қалуыңыздар мүмкін. Егер де қараңыздар, мен 5 деймін да, 5 емес, бір лучше 12 дейінші. И мына жаққа бір 3 дейін. Жоқ, лучше 11 дейін да. Мысалға оңай болу үшін. Ал мына 3 деген мән берем. И енді осы кезде мынау x процент, мен араларын ашып жатқызатын, бірақ x процент y деп экранға шығаратын болса, қазір 2 деген сан шығарады. Бұл жалпы 2 деген қаяқтан шығып тұратын болсаңыздар, мынандай нәрсе ол қалдық мәнін қайтарып тұр. Қараңыздар, бізде 11, потом 3 еді ғой. Бұл былайынан шығарып тұр. 11-ді 3-ке бөліп жатыр былайынан. 11 бөлінген 3 дейміз да. И енді осы жерде мына 3-ке көбейтеміз ғой. Сол кезде мына 9 деген не болады да, осыны азайтсақ, бізде 2 деген қалдық қалады. Осы бізге мына процент деген осы именно 2 деп осындай қалдығын көрсетіп тұр. По-моему, мына мысалда бар ондай нәрсе. Вот мен астына жазып кетіппін ғой, толығырақ. Мына жерде 10 бөлінген 4 деген, бұл жерде мені көрдіңіздер ме, тура 10-ды 4-ке бөлген, оны 2-ке көбейтесің, то есть сол кезде 8 болады, и 2 деген қалдық, 10-нан 8 азайтсаң 2 деген қалдық қалады, соны экранға шығарады. И потом дәреже дегенде сондай. Дәреженің жазылу формасы мынандай 2 жұлдызша арқылы жазылады. Мына жұлдызшаларды біріктіріп жазуыңыз керек. Мына арасына пробел қойып жазатын болсаңыздар, қазір, по-моему, ошибка болу керек мына. Синтакс error деп тұр, то есть біз синтаксистік қатені жіберіп отырмыз. И енді қарайтын болсаңыздар, мына 1331 деп тұр. Оны тексеріп көрейік дәрежесін. Так, калькулятор. То есть мынандай выражение, бүйтіп әшейін просто 11 көбейтілген 11, то есть 11-дің кубы 1331. Мына жерге мысалға 2-ның 10 дәрежесі бізде 1024-ті беру керек қазір. 2-ның 10 дәрежесі деймізде, мына 1024 экранға шығарып тұр. И бүйтіп жазылады, ол мына бірінші сан беріледі, и дәрежесі мынандай 2 жұлдызшадан кейін жазылу керек. То есть мына жазылу формасы былайынан болып тұр ғой бізде қазір. Қарайтын болсаңыздар, 2, 10. Міне екеуінде де 1024 деген мән беріп тұр. Просто мына жерде біз айнымалы арқылы істеген соң, ал мен екіншісі просто санды прямой бере салдым. Так. Жалпы осы арифметикалық негізгі операторлар. Мына жерде мынандай нәрсесін оқып кетіңіздер. JavaScript операторларын орындау реті дәл математикадағы секілді. Математикада біз білеміз, егер қатарынан берілетін болса, мысалға мынандай 4 плюс 5 көбейтілген 2 деп ше. Осы кезде бірінші мына қосу орындалмайды, сразу айтып қояйын, мысалға бүйтіп шатастырып жүрмеңіздер. 4-ке 5-ті қосып алып, 9-ып, оны 2-ке көбейтіп жүрмеңіздер. Өйткені бірінші мына көбейту орындалады, 5 пен 2 көбейтіледі, міне. Сол кезде 10 болады да, 4-ке 10-ды қосасың, сөйтіп 14 деген мән шығады, 18 емес.
мына жерде бөлу де солайынан орындалған. Міне бірінші бөлу амалы орындалады. Одан кейін барып қана мына 2 шығады. 6-ны 2-ге бөлген, 3-ге бөлген кезде 2 шығады да, и 4-тен 2-ні азайтамыз. И осындай 2 шығады. Одан кейін мынау JavaScriptте осындай операторлардың орындалуы үшін мынандай бір сандармен берілген. Мынау осы JavaScript'тің несі, то есть операторлардың орындалуын басымдығы деп айтып кеткен. Орысша мынау приоритеті деп аталады. Жалпы приоритет выполнение операторов деген. И осы жерде қайсысының саны неғұрлым көп болған сайын сол бірінші орында алады. Мысалы қараңыздар, мына жерде егер көбейту мен қосу қатарынан келсе, көбейтудің саны жоғары болып тұр, 14 болып тұр. Сол бірінші орында алады да, кейін барып мына қосу 13-ші болғандықтан қосу кейін орында алады. Жалпы осылай кетеді. Егерде түсінбей жатсаңыздар, мына жерде көбейту мен бөлудің екеуінікі бірдей, 14-те 14, 13-те 13, мысалы қосу мен азайтудікі. Жалпы осындай приоритеттері бар. Одан кейін мына арифметикалық операторларды меншікті оператормен бірге былайына қысқаша жазып кетсек те болады. Бірақ ол мынандай кездерде ғана пайдаланады. Егерде мысалға просто кодты қысқарту үшін да, мысалға сіздер бір өшіріп салайын да, бір x-ға 2-ні жәндегінде x тең, мынау x-тің мәнін қайтып пайдалансақ болады. Мынау жаңа мәнін береді. То есть мысалға x қосылған 5 деймін, сол кезде уже біздің мынау x-іміздің мәні 7-ге айналып кетеді. console.log x деймін да. Сөйтіп мынаны қарайтын болсаңыздар, 7 деген результат беріп тұр. Өйткені мынау x-тің мынау бастапқы 2 деген мән жойылып кетті да. Мынау тең деген меншікті операторы мына жердегі x 2-ге 5-ті қосып, мынау меншікті оператор арқылы x-қа жаңадан мән беріп жатыр. Оның мәні уже 7-ге айналып кетті. Осыны былайынан мына жерде егерде қарайтын болсаңыздар, x 2 рет жазылып кеткен мынау выражениенің ішінде. Жалпы негізі любой программированиеде осындай қайталана беретін нелерді қысқартып жазуға тырысады көбісі. Соны былайына просто плюс деп жазып кетсе болады. Мына жерде де плюс пен тең екеуі бірге бірігіп жазылу керек жерде арасында мен мынандай қалдырып кететін болсам, синтаксистік ошибка болу керек. Міне syntax error деп тұр. Сол үшін біріктіріп жазып кетулеріңіз керек. Міне 7, то есть мынаның екеуінің разницасы жоқ жазылуының. Егерде мен мысалға мына жерде мынау статьяда мен қатарынан екеуін жазып кеткен. Мына қараңыздар, мына біріншісі мен екіншісіне мән беріп қараңыздар, екеуінің вообще орындалуы бірдей, просто әшін жазылуы ғана сәл қысқаша жазылып тұр. Мына жерде бір символға бола кем. Мына азайтуды да солай жазуға болады мені. Потом мынау көбейту де солай. Мынандай қалдықты да өйстіп қалдырып кетуге болады. То есть былайынан мына жерде 7-ні 2-ге бөлгенде 6 болады да, 7-тен 6-ны аласың, 1 қалдық қалады. Сонымен міне 1 деп экранға шығарады. Екіншісінде де дәл солай жазылған, 1 деген қалдық шығады ода да. И дәрежені де осы жерде өйтіп кетсең болады. Мына жерде x-тің мәніне 7-ні қояды да, сөйтіп 49 деген айналады да, сөйтіп x-ға 49 деген мәнді береді да, и экранға шығарған кезде уже x-тің мәні 49 болып кетеді. Мынандай бастапқы 7 емес. Мынау жерде де дәл солай. Мынау x-тің бастапқы мәні 7 еді, сөйтіп мынау x-ті 7-нің 2 дәрежесі қылды да, сөйтіп x-ға мәнін берді. Сөйтіп x-тің мәні 49 айналды да, и сол экранға шығып тұр. Одан кейін математикалық функциялар жайлы айтып кетейік. Математический, то есть есеп шығаруларға керек болады. Мына жерде жалпы математикалық функцияларды мынандай maz деген объекті арқылы жұмыс істейді. Оның қасиеттері мен әдістерінде әртүрлі математикалық тұрақтылар мен функциялар сақтайды кіріктірілген объекті. Жалпы бұл жерде сондай синус, косинус, бір логарифм дегендерді табу үшін осындай пайдаланған дұрыс. Мына жерде барлығының мысалдарымен бірге келтіріп кеткем. Мен именно тұрақ қасиеттерін жазып көрсетіп кетейін. Мысалға сіздер әр не сайын бір мынандай бір let p деген саны білген шығарсыздар, 3,14-ті. 3,14 деп сөйтіп андай бір есепте мысалға бір let x тең p
пи көбейтілген там бір 4 деп үстіп есептеп жүрмес үшін JavaScriptте мынандай алдын ала осындай маз деген қасиеттері бар, и осының ішіне міне мынандай осындай тұрақты кездесетін сандар бар. Мына жерде қараңыздар. Мына деген бар, мына ln2-ның несі бар. Қазір мына жерде міне мынандай маз пи деген де бар. Осыны былайынан айнымалы түрінде жазып жүрудің орнына былайынан просто әшейін маз пи деп жазып кете салсаңыздар болады. Сөйтіп бізде console.log деймізде x экранға шығаратын болса, қазір 3.14-ті 4-ке көбейтіп тұр. Егер де мен қазір просто нені алып тастай салайын. Міне мынау соңында пи саны вообще негізі просто андай жоқталып алған, оның арты көп қой. Просто соңға бастапқы бірнеше цифрны алған. И бұл тұрақтылар, то есть қараңыздар, мына функция емес, мына қараңыздар, функцияны жазу үшін былайынан бүйтіп жақша беріп, ішіне бір параметр беру керек қой. Бізде егер просто бүйтіп жазылатын болса, тура айнымалы сияқты, бізде мына пи деген айнымалыны біз қазір просто көбейтілген пи деп жазамыз ғой. Мынау да тура сол сияқты жазылған нәрселерді қасиеттер деп атайды объектінің. Ол жайлы JavaScript'тің класс объектілерге жеткен кезде толығырақ түсіндіретін боламыз. И мынау дальше мынандай әдістер деген бар. Мынау әдістер деген бір конкретный бір функция сияқты, то есть мысалға қазір қараңыздар, мен бүйтейік, бір let x тең -45 деймін, или -4 дей салайыншы. И енді осы жерде мынандай мысалға мынандай abs деген бар, abc, abs. И осының ішіне x-ті беретін болсақ, мынау абсолютный мән деген біледі жастар математикада. Сол просто бізге мынандай +4-ке айналдырып жібереді. Абсолюттік мәнін қайтарады. Одан бөлек негізі математикалық әдістер көп. Мысалға арк косинусын қайтарады деген мысалы бар. Мынау гиперболалық арк косинусын қайтарады деген мынандай мысалдар келтіріп кеткен. В общем, мына жерде көп негізі мынандай мысалға cell деген үлкенірек, то есть үлкен жағына қарай дөңгелек дейді, то есть округление до большого числа деген. Егер де қарайтын болсаңыздар, мен мысалға maz cell деймін да, мына жерде енді мынандай нақты сан болу керек, 4,45 дейтін болсам, ол қазір бізге 5-ті қайтарып тұр. То есть ол не важно, мына жерге сен 4,89 десең де 5-ті қайтарады ол, по-моему. Өйткені округление до большого числа, то есть үлкен санға қарай округление жасайды, мысалға 5-ке. Мысалдарына қарап кетіңіздер. Жалпы мерде бәрін үстіп қарай берсеңіздер болады, мен просто көп болған соң оның бәрін жеке-жеке түсіндірсем, вообще ұзақ уақыт алады. Одан кейін max дегені бар. Бұл максималды, то есть максималды дегенде ең үлкен санын қайтарады, мысалға бір 10, 5, 78, 12 деп жазып экранға қарайтын болсақ, енді қазір мына 78 шығарып тұр, өйткені max деген, то есть 4 берілген саның ішінде ең үлкен 78 болып тұр. Осыған антонимі бар, минимум, maz min деп жазылады да, maz.min деп. И осының ішіне мынандай сандарды бересің. Сөйтіп ол ішіне ең кішкентайын экранға шығарады, міне 5. То есть ең кішкентайын мәнін қайтарады. То есть мысалға мерге мен қазір мынандай бір бүйтіп жазып кетсек болады. Мысалға типа let минимал санын табу керек деп ше. И осыны мына жаққа жазып, потом барып min дегенде экранға шығарсақ болады. Так, жалпы қысқаша осы. Қысқаша дегенде тіпті ұзақ шығар. Мына жерден басқаларды толып тұр. Мынандай осының бәрін жеке-жеке оқып қараңыздар. Просто ұзақ болған соң бұның бәрін әрқайсысын түсіндіретін болсам, ол вообще ұзақ уақыт алады. Қысқаша осы, келесі сабақта жолықпайық.